Дау Балинсен полюбом қалан ішінде ғой ол. Бізде байланыста біздің көрермен. Алло, қайырлы күн. Алло, сіз байланыстасыз. Құндыз ханым, я тыңдап тұрмын. Бұл кісі, бұл кісі үйленген, мамасы қайтыс болғаннан кейін, жыл екі ай өткізді, сосын қайтыс болды, бірақ қайтыс болғанда біраз уақытта үйленді, күйеуі үйленді, үш төрт ай тұрды, бірақ басында біреуі ұрыстай жүрді, сосын сүйіспей қалғаннан кейін біреуі жарастыра өзім де бардым, үйге бардым, осындай тұра жетіп құйрық өтті, тек өзгер саумал саған өсірген болмаса, әке шешесі жоқ. Мамасы жетпейтіні ұқтайды, өзі ағасының түрі де көп, осында үлкенмен дарыздан кейін алматыда әпкесі тұрады, жеңгесі тұрады. Жаңа ұзын көлік дегені өткен әпшесі жеңгелері намаз оқиды, оранып жүреді, ұзын жеді оларды, ұзын жеді. Бірақ бір өзге жарастырлар кеткен храм біратымыраққа тұрады, бірақ тұрғанмен қазір дәл ағасы тұрады. Өйткені жазда суы жарасайық деп қайта қайта келген ағам тұрып жатыр қазір деді. Өткен алматыда ағасы квартирада тұрған, ну алматы квартирада тұратын, бөлек тұратын. Қазір енді осы қарасаңырақта тұрады да, енді бұл қазір әпкесіне көп үйіне барып тұрады, алматыда тұратын. Бірақ мен оны жаңағы қаралау мақсатыма емес, тек осылай жолға түсінсе болғаны, бұл үйленіп ажырасқаннан кейін неге өтірік айтып тұр деген мақсатта айтып жатырмын. Бұл өз басын өзі апарып жүре алмайтын бала, күнін жоғары тұнмай менде қарасаң араққа келін алып келу деп мақсат айтып тұр ғой, түнін айтқан бұл. Біз ағам тұрады, үй ағам бұқы, біз бөлек шығып кетеміз, үй аламыз, жер алармыз, әрекетімізді қылармыз деген елге әкесіен қарсы болып, мен қайтадан бұны мен әуірі өтіп жүргім келмейді дедім. Сол үшін жарасқан жоқ.